Мынау қазір мені ұстап алады. Ей, ай, мынау мені ұстап алды қайтадан. Той, қайтадан ойнап көрейінші. Мә, мынау зарядкасы өшіп қалды ғой. Кім мені жеңбеді? Мен ол баланы клеткаға тыққан жоқпын. Сағадат деген баланы клеткаға тығуым керекпін. Так. Қайда Сағадат деген бала? Мен оны ұстап, душегубкаға отырғызуым керекпін. Мен қайтадан ойнағым келеді. Е, ма, планшетті зарядкаға қоя салайыншы. А, қайтадан ойнаймын. Сағадат деген баланы душегубкаға отырғызуым керекпін. Мама, мама. Не болды, не болды жүгіріп? Анау жерде, Не болды? анау жерде Бабка Гренни бар. Ол немене тағы, Бабка Гренни деген? Бабка Гренни ол ойындағы бабка. Той, Сағадат, неше түрлі нәрсені көріп, көзіңе елестеп жүресің әйтеуір ше. Мама, мама, анаусы Бабка Гренни. Сағадат деген баланы ұстап алуым керек. Бабка Гренни ол Көзі көрмей ма? Көзі көрмейді, бірақ өте Достар, мынау көзі көрмейді дейді ғой мынаны. Да, Сағадат деген баланы душегубкаға отырғызу керек. Өйткені ол мені тыңдамай қашып кетті. Сөйлеме, сөйлеме. Ну, Сағадат деген бала ғой. Жүр, әйтпесе мен сені вообще жаман жерге қамап қоямын. Жүр. Қаш, Зерде, қаш. Бол, бері кел, Зерде. Мамаға қаш, мамаға қарай. Мә, достар, анау планшеттегі ойын Бабка Гренни деген сыртқа шығып кетті ма, бірдеңке болды, Сағадатты алып кетті. Енді не істейміз, Зерде, не істейміз енді? Сако. Сако жоқ па? Достар, Сағадатты алып кетті, енді не істесек болады? Жүр, ақырын барып көреміз. Жүр, жүр. Шш, Зерде, шш. Ақырын тығылып барамыз. Жүр, жүр. Так, Достар, біз ақырын мына баланы вообще Сағадат тығылып үлгеріпті, достар, Сағадат деген тығылып үлгеріпті. Жібермеу керек душегубка. Кілтті өзіме алысып алуым керекпін. Қолыма ұстап жүр. Әй, бәрібір оны ешкім таба алмайды. Кілт менде ғой, ең бастысы сол. Кеттім, жатайын. Зерде, қаш, қаш, қаш. Сағадат, Сағадат, бері шық, ұйықтап қалды анау. Ананың действительно көзі көрмейді екен, сені таппай қалды ғой. Давай, шық бері қарай. Неге шыға алмайсың? Ой, мындай невидимый барьер бар, соны бабка Мен сенің даусыңды естіп тұрған жоқпын. Қалай шыға алмайсың? Не үшін шыға алмайсың? Мында невидимый барьер бар. Есікті ашу үшін Бабка Греннидің кілтін алып кету керек. Кілт дейсің ба? Мен қазір көрейін мойнынан. Зерде, сен осында тұр, иә, осында тұр. Ананың кілтін алып кету керек екен, достар. Кілті бар дейді. Кілтін қай жерден аламыз? Ай, қорқынышты. Онда кім жүр? Кілтін қайтып аламыз, достар? Бізге кілтті алу керек қой. Кілтті ақырын алайық. Қайда? А, жастықтың астында ғой, ұйықтай берейін. Достар, мен кілтті алып алдым, міне. Жоқ қой. Жүр, мен сені душегубка тұрамын. Ай, ойбай, қаш кет, қаш кеттім мен. Шш. Шш. Сағадат, Сағадат, сен шыға алмайсың ба әлі алдағы жерден? Жоқ. Сағадат, онда мен қазір тағы кілтті алып көрейін, жарай ма? Давай. Жарай ма? Достар, мен кілтті алып көр. Ойбай, мынау қайтып жатып алған. Мен қазір тағы да кілтті алып көрейін. Мә, кілтті қайда тықты екен? Кілт. Орында тұр екен. Шш, достар. Шш, кілтті алу керек, мен қайтсем де. Ойбай. Екінші попытка, достар. Кілтті ешкім. Достар, кілтті алдым. Кілтті алдым, Сағадатты шығару керек мына жерден. Тоқта, ашылмай жатыр. Достар, мынау осы кілт па? А, мына кілтті көрейік енді. О, ашылды, давай, шық, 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 давай. Давай, давай, бол, кет, кет. Қаш кетейік, бол, тез, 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 тез. Давай, давай, давай. Сағадат, Сағадат, бол. Жүр, жүр. Жүр, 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 жүр. Шш, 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 шш. Не алды? Мында невидимый қайтадан бар екен ма? Мынау немене қазір, Сағадат? Мына жерде түк жоқ сияқты ғой, бірақ шыға алмаймыз біз. Не істейміз енді, Сағадат? Германия мен мынау. Мынау немене, мынау немене тұрған, мынау немене тұрған? Пароль. Пароль дейді. Мынаны теру керек қой, значит. Мынаны терген кезде есік ашылады ғой. Так, давай, сенің жылың теріп көрейік. 2000, ноль жоқ қой. Мынау ма ноль? 2017. Ашылмады. 2015, ой, 16 деп қойдым. Бірақ попытка қалды енді, Сағадат, бізде. Бізде бірақ попытка қалды енді, не істейміз? Мә, біздің бірақ попыткамыз қалды енді, не істейміз, Сағадат? Мама, күтші. Мына жерде. Мама, енді не істейміз? Білмеймін енді. Бірақ попытка қалды, Сағадат, бізде. Енді мына попытканы, парольді аша алмасақ, біз все, мына Гренниден Гренни ма, кім, бабка ма, немене, содан құтыла алмаймыз да, отырамыз осы жақта қараңғы үйде еще. Мама, өте тұршы, мен мына жерден ашып көрейінші. Мама, мында бір кішкентай проход бар. Ашылмайды, Сағадат. Ей, Сағадат, Сағадат, ей, Сағадат. Ей, не болды? Не қылды, не істеп кеттің? Мен парольді білем. Мында бір записка бар. Міне, записка. Қане, қане, бол, тез, тез. Қанша деп тұр паролі? Немене деп тұр? Қорқынышты балаларды немене дейді, клеткаға отырғызды дейді. Ал енді парольді тер, тер пароліңді, бол, тез, тез. Так. Пароль. Бір. Ей, Сағадат, баспай тұра тұр. Мына жерде бар ғой, цифр жазылып тұрған жоқ қой. Мына, значит, бар ғой, мынау, Сағадат, Сағадат, значит, бар ғой, ананың мойнында бір кілт бар, сол жерде пароль деген, значит, сол жерде, достар. Иә, достар. Сен алып көр ақырын, давай. Міне, мына жерде паролі бар, міне, қолында. Үй, жынды, жүгірмесеңші. Мына шешіліп қалған ба? Мына қайтадан үзіліп қапты ғой. Душегубкада отыр. Мен бұны ешкім ала алмайды. Так что мен ұйықтай берейін. Сағадат, тоқтай тұр, мен алайыншы, мен алайын. Тоқта, қолынан түсейін деп тұр. Тоқта, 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 мен өзім аламын. Тоқтай тұр, тыныш тұр. Достар, қорқып тұрмын мен. Болды. Пароль, пароль қандай? Мынаны ағаш. Бол, бол, тез, тез аш, паролін аш, бол. Мынаны қалай алады? Ей, мына екі ортасын ашсаңшы бүйтіп. Пароль бар ғой осында. Мә, мынаны қалай ашады, достар? Мына сотканы ұсташы сен. Тез, тез паролін ашу керекпіз біз. Ана оянайын деп жатыр. Мә, жыртып алдық біз мынаны. Пароль екен, мынаны қара. 83 59 дейді. Давай, тез әкел, маған бер сотканы. 83 59, давай, давай. 83 59. 59. Міне тұр ғой, 59. 59. Болды. Бас соны. Енді көр, ашып көрсейші, кетіп қалайық дейді. Ашылды. Давай, кеттік, Зерде, қаш, бол, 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 қаш. Енді тез қашайық, қашайық, қашайық. Достар, бұндай ойынды ойнамаңдар, достар. Ешқашан ойнамаңдар. Ә, қорқынышты. Мына Гренни деген шын, реально өмірде бар сияқты. Әсіресе кешке жақын ойнамаңдар, түнде ойнамаңдар, мүлдем ойнамасаңдаршы. Бұл ойын деген мүлдем сен ғой соны көшіріп алып ойнайтын. Енді ойнайсың ба сол ойынды? Міне, балалар, каникул басталды, жаңа жылдың алдындағы каникул. Ешқайсысың ондай ойынды ойнамаңдар, керек емес. Енді түнімен шошып шығатын болдық. Осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Ана елканың артында Гренни тұрған сияқты, қара. Түсірсінші. Достар, ананы қараңдар. Аны кетіп Или мне Қалды ма, не? мерещится? А, жоқ, уже көз алдыма елестеп тұр. Жарайды, достар, сау болыңдар. Сау болыңыздар.